Батыс Қазақстан облысында тұңғыш рет түсірілген балалар фильмінің премьерасы көрерменге жол тартты. Сонымен қатар 20-ға жуық қыз бала бір мезетте домбыра мен ән шырқайтын Қыз Жібек ансамблі шетелге шақырту алды. Балалар жылына орай өнер бәйгесінде танылған жас таланттар туралы Ардақ Мұратқызы рет-ретімен. Мен ешкім көмегіне мұқтаж емеспін. Олай мені кемсітпесін. Намысшыл ол масылдыққа бой ұрмайды. Арбаға таңылған әкесі мен қарындасына қолғанат болып, маңдай термен жетістікке жетеді. Мейірімге, достыққа, еңбекке үндеген тұңғыш толық метражды фильм көрерменді бір жылатып бір күлдірді. Бұл жас талап өнер білім орталығының тырнақалды туындысы. Екі жыл бұрын Зачаган кентінде ашылған шағын үйірмеде 15 бала тәлім алады. Осы оқу орталығы үшін Янайкин ауылынан осы Орал қаласына мектеп ауыстырып көшіп келдім. Сол ата-анамның сондай маған бір істеген жақсылығын үмітін мен ақтай алдым деп жалпы ойлаймын. Қазір енді кілт қойылымы және де осы қолғанат киносы арқылы Орал қаласында танылып жатырмыз. Өнер білім орталығында актерлік шеберлікпен қоса жас видеоблогер, мобилограф, компьютерлік графикасында үйірмелер де бар. Смартфонды пайдалы мақсатқа қолданып, баланы кәсіби еріп, табыс табуға баулайды. Басында енді карантин басталып кетті, мектептер жабылды, балалар телефонға телміріп қалған кезі болды. Қарап отырсаң телефонда кілең орысша түсініксіз видеолар, ойындар қарап отырады, сосын соларды уайымдап, сол баламды өңіріміздегі танымал жас өсіп жатқан балалардан сұхбат алғызып, осы сұрақтарын дайындап беріп, оған балалы лайк деген YouTube канал ашып беріп, сөйтіп жұмыс жасап бастаған болатынбыз негізінде. Ал бұл бір сәтте бірнеше дауыста бір кісідей ән шырқайтын Қыз Жібек ансамблі. 10 жыл бұрын орталықтан шалғай жатқан Жалпақтал ауылында құрылған бірегей топ. Ансамбль жетекшісі Баян апай концерт алдында қыздардың бұрымын реттеп, шашпауын түзеп жүр. Жүріс тұрысы, сахнада өзін ұстауы, сөйлеу мәдениеті жалпы қыз бала тәрбиесіне үлкен мән береді. Самға жұлдыз деген Майра Ілиясованың үлкен конкурсына барып, ол кісі бізді қанаттандырып, республикада мынандай ансамбль жоқ деп, осы қыздар арқылы қазір елдің балдарын тәрбиелеп отырмыз. Ұжымда өнер көрсеткен таланттардың алды қазір жоғары оқу орнында білім алып жүр. Ансамбль репертуарында 30-ға жуық ән бар. Түркияға жеке концертін беруге шақырту алғанымен жас өнерпаздарға қаражат қолбайлау болып тұр. Биылдың өзінде мысалға Қыз Жібек ансамблінің екі рет концерті болды осы Орал қаласында, жаңа Теректі ауданында. Балаларды қолдау бағытында жалпы жыл сайын облыс халық шығармашылық орталығының ұйымдастыруымен Балдәурен байқауы өтеді. Жалпы енді биылғы жылдың үздік жобаларының бірі осы қолғанат киносы деп айта аламын. Балалардың бәрі де оқу озаттары, үйірмелер сабаққа кедергі жасамайды. Жас өркеннің талантын ұштап, талабын шыңдайтын ұжымдар телефонға тәуелділіктен арылтып, өнер білімге баулып жатыр. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Батыс Қазақстан облысынан.